әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Жандарбек Бұлғақов, айтыскер ақын. Біз тәуелсіз жылдардан кейін дүниеге келгендіктен бір ауыз түйіс алмағай заман болып жатты ғой. Сол кезде Талдықорған қаласының бір тоқырап тұрған уақыты болатын біз дүниеге келгенде. Мен өзім балабақша көрген жоқпын, балабақшаға барған жоқпын. Өзімнен үлкен ағам балабақшада өсті. Мен көзімді ашқалы бері әке шешемнің қасында ешқандай бір қосымша мамандардың көмегінсіз таза үйдің тәрбиесінде болдым. Сол заманда қалашын мәнде қаңырап, қирап, құлап жатқан болатын. Барлығы әйтер күн көрістің қанымен сауда сатты, әйтер тапқандарын сатты, тіпті үйдің мүлкінде сатып күн көріп жатқан замандар болды. Біздің әке шешеміз сондай бір қиын заманды бастан кешті. Біздің балалық шағымыз сол дәуірге тұспа-тұс келіп қалды. Бірақ қандай қиын заманды бастан кешіп жатсын, мені сол саудаға, я болмаса бір басқа дүниелерге араластырған емес. Кәдімгідей тек үйде жаңағы өнер болса өнерге, барлық сахна киіп шығатын киім, ұстайтын домбыра, соның барлығымен жабдықтап қамтамасыз етіп отырды. Заман қанша қиын болғанмен бір қарнымыз ашып, я болмаса бір дүниеге қолымыз жетпей, ондай бір өз басым шыны керек ондай бір қиындық көрдім деп айтпаймын. Сол ата-ананың қамқорлығы деп ойлаймын. Бірақ оның пайдалы да тұстары болды, және өзіме де зиянды тұстары болды. Өйткені сол заманда менімен қатар балалар көшеде жаңағы шемішкеде сатып жатты, үйден ұялмаса табанан жауып сатып жатты. Кейін олар кәсіпке бір ыңғайланып бейімделіп, қазір бір саланың иесі болып кетті. Ал маған ол сфера, яғни ол мамандық бір жат болып тұрады. Өйткені бала кезде оны бастан кешпегеннен кейін. Бәлкім мен әке шешем ол мақсатта емес, ешқандай қиындық көрмесіміз барда деп сондай бір қамқорлықпен өсірді деп ойлаймын. Заман қанша азып тозып жатса да, қиын бір тұстар болып жатса да, бізге тұрмыстық тауқыметті мен өзім көрген жоқпын. Сұраған, қалаған затымды алып беріп отырды. Сондықтан да мен еркін өстім деп ойлаймын. Мектепке баратын уақытта да, сахнаға шығатын уақытта да бір нәрсеге бір тапшылық көрген уақытым болған емес. Енді өзіммен қатарлас ақындар болмаса, өзіммен аға буын ақындар айтып жатады ғой енді. Шапан болып аяғымызға кроссовки киіп алатынбыз деп, әйтеуір барды киіп жатынбыз. Жоқ, мен ондай бір жоқшылықты көрген жоқпын. Бірақ соны бізге білдірген жоқ, әке шешеміз білдірген жоқ. Себебі әкем облыста айтысып жүрген ақын болды да. Сонымен қатар әлі есімде жалақысын жаңағы бір мүшік не жаңағы вермешел дейді, я болмаса кәмпитпен сөйтіп алып жататын бір замандар болды ғой. Сондай бір қиын замандарда өмір сүрді, және қосымша жаңағы күзетте де жұмыс істеп жүрдік құрылыстың басында. Сол кезде қирап жатқан үйлер, жаңағы жұрттар есік терезені сындырып алып кетіп жататын. Сол кездерде күндіз жұмыс жасап, түнде сол күзетті қызметке де кетіп қалатын. Оны біз ол кезде білмейміз ғой, бертінде сол кезде анамыз айтып отырады, әлі күнге сондай бір қиын замандар болды деп. Бірақ бізге оның ешқайсысын бертінгеннен білдірген емес. Өте қатал болды. Бірақ өте бала жанды, бірақ тәрбиеге келген кезде оны аяған жоқ. Шыны керек, аяған жоқ. Үлкен ағам да сондай бір қатал тәрбиеде өсірді. Енді барлық қазақ отбасында болды деп ойлаймын, жалғыз біздің ғана отбасында болған дүние емес. Одан кейін бір ақ ауыз сөз жеткілікті болатын, сол әкең айтамын деген сөздің өзі бітті басымызға үлкен бір нәубет төнетіндей. Өмірде істемеген еңбектің бәрін сол кезде істеп кететінбіз. Жаңағы кейде бір сабырсызданып кететін, кейде бір ертерек шешім қабылдап қоятын жағым сол әкеме ұқсап кеткен. Ал кейде бір шұғыл шаруаны шешетін уақытта жайбасарлығын, сабырлығын ұстап қалатын жоқ, сол нағашы жаққа тартып кеткен сияқты. Екі жақтан да бар деп айтамын енді. Мамам тұйық адам негізі. Тұйық, ондай бір сөзге жоқ, барған ортада да бірден тіл табысып кете бермейді. Сондықтан ол кісінің көңілін тапқан адам ғана сөйлесе алады. Сондай бір салмақты, сабырлы,
көп сөзге жоқ. Тұйықтау адам. Бірақ жаңағы әкеміз қанша ашуланып, жаңағыдай мінез көрсетіп жатса да, сол тілін мамамнан басқа ешкім таба алмайды. Енді жеке бір ұрысып бүйтіп жатқан кезімде жоқ мен. Барлығы сол әкеммен табыстайтын, бала тәрбиесін. Енді ұл бала болғаннан кейін солайша, үйімізде қыз бала болған жоқ. Бәлкім қыз бала болған кезде басқаша болар ма еді. Ұл бала болғаннан кейін басып өтіп біз сол әкеміздің қарамағында болдық. Сол әкеңе айтамын, сабағым, кешкі сабағымызды әкеміз қадағалайтын. Ата-аналар жиналысын әкем өзі қатысатын. Толықтай әкем қатысатын. Ал бізді киіндіру, тамақтандыру ол анамыздың қарамағындағы жұмыс болатын. Ал қалған тәрбие жұмысының барлығы әкемнің қолында болды. Әлі есімде бір тісіміз қақсап, тіс қақсады енді, қатты тіс қақсады да. Содан енді бәлкім тіс дәрігеріне баратын ақша жоқ па, я болмаса сол кезде бір дұрыс мамандар жоқ па, білмеймін ғой енді. Сол кезде жаңағы газға бүйтіп сым темірді әкем қыздырып отқа, әлі есімде оны бір күн бойы ұйықтатпаған, қақсап отыр, сым темірді қыздырып ауырып тұрған тіске бүйтіп жеткізіп басып алған. Сол кезде мынау тістің ісігенін бүйтіп жіберді да, соған тастай қатып ұйықтап қалдым. Білмеймін, бәлкім сол жоқшылық заманнан шығар деп ойлаймын. Бәлкім мен дәрігерге барып, мен осындай едім, облыстың ақыны едім, баламды емдеп бер деп айтып, оған ары көрдім екен. Ол кезде енді қазір сәл ғана бір абыройым болса, тұрған кезектің өзінде бұзып өтіп кете бересің ғой, бәленбай едім, түгенбай едім деген сияқты. Сол кездегі адамдардың жеке менталитеті, тәрбиесі, қанша ақын бол, басқа бол, бәрібір ондай бір атақ даңқын саудаламайтын заман шығар деп ойлаймын. Содан шығар бәрі. Қаланың сыртында 20 шақырым Бақтыбай деген ауыл бар. Сол жерге бөлелеріміз көшіп келді. Сөйтіп олар көшіп келмес бұрын біз сол үйді барып реттеп қоюымыз керек болды да. Өйткені бір жапырақ жауып кеткен, енді біраз үйлер көшіп кеткен, Ресейге көшіп кетті ме, Германияға көшіп кетті ме, орыстар болатын. Сол үйді кішкене ретке келтіріп қою керек болды. Барарда машинамен бардық та, сол үйде жаңағы жұмыс істеп, жаңағы жапырақтардың бәрін теріп, бұтайтын отындарын бұтап, үйді көшіп келуге дайындап қойдық. Қайтарда сол 20 шақырымды қалаға жаяу қайттық. Сонда трассаның бойы жауын деген құйып отыр ғой енді. Бір машина жоқ, жаяу кетіп бара жатырмыз. Үлкен ағам бар, мен бар, әкем бар, тағы да бір ағам бар. Бір автобус келіп тоқтады. Жауын құйып тұрғаннан кейін сол кезде әкем кірген жоқ ол автобусқа. Сонда бәлкім автобусқа төлейтін ақша жоқ қойдым сол кезде. Жаяу енді анау мен сонда үш оқимын ба, қазір енді дүкенге балаңды жіберсең уайымдап отырасың ғой. 20 шақырым жауынның астында ана түскен монша жайында қалды. Сосын келіп үйге келіп түк болмағандай ойнап кеттік қой. Көршілеріміз өте жақсы адамдар болды. Ол кісілер кетіп қалған кезде олардың балалары біздің үйде өсті. Бізге біздің әке шешеміз бір жаққа кетсе, біз сол үйді тастап кететін, сонда бір сенім, бір-бірінің көзін шығарып басын жарып жатқан бала жоқ. Сөйтіп өте жақын араласып кеттік. Әлі күнге дейін қазір менің жасым 26 деп, сол көршілерге әлі күнге дейін айтамыз ғой. Ал қазір мен өзім астынан көшіп келгеніме біраз болды. 1-2 жыл бұрын тұрған үйдің көршісін әңгіме қылып айтпаймыз. Кім екенін де білмей кетеміз ғой. Ал Талдықорғаннан көшіп ол үйден кеткенімізге ол кісілер Алматыға кетті. Біз өзіміз Талдықорғанда қалдық, кейін мен Астанаға кеттім. Әлі күнге дейін сол кісілер туралы айтып, оқиғаларын айтып, сонда адамдардың бір бір-біріне деген мейірімі, бір-біріне деген бір көңілі ерекше болған шығар деп ойлаймын. Дүние жоқ қой, артық дүние жоқ. Ортада бір есеп қисап, саудамен дос болу деген нәрсе жоқ. Сондай отбасында өстік біз. Мен өзім таза қаланың баласы болып өстім Талдықорғанда. Асфальттың үстінде, жаңағы күн шуақты азаннан кешке дейін асық болып, одан кейін балалар өте көп. Қайдан келген балалар екен білмеймін, көп. Шулап жататын. Допты да сол асфальттың үстіне тебеміз. Мына жақтың неден қазір дізенде неше түрлі шырамдар бар, тыртықтар асфальттың үстіне құлағаннан. Сол кезде біреудің баласын кейде ұрып қояды. Сонда бірен сарандар болмаса бүйтіп ұрысып қояды. Сен менің балам, сенің балаң менің баламды ұрыпты, сенің балаң өйтіпті деп бір бәле қуып жатқан ондай бір ата-ананы көрмейсің. Сол жерден тарқасатын. Сосын қайтадан келіп жылаған балалар қайтадан сол жерде ойнап жататын. Сонда ешқашан көрмейтінбіз екі баланың арасына түскен ата-ананы, бір-бірінің үстінен арыз жазып, ананың баласы тістеп қойыпты, ананың баласы құлатып қойыпты, ата-ананың өмірі біз көп көрген жоқпыз. Енді бірең сараң болады енді, бір әлжуаз балалар болмаса. Көршілеріміздің үйінде біз қала береміз, олар да біздің үйде қала береді. Сонда бір жоқ менің жұмысым бар деген нәрсені айтпайтын.
және өзінің баласына қалай қараса, ол көрші бізге де солай қарайды. Яғни жоқ, ана көрші қас кетеді ғой, сол жесін соған берді, өздерінің балаларын ұрып тастайтын деген сияқты. Бір қызығы, бізге іргелес тұрған кәріс кісі әкемен бірге әскерде болған. Ленинградта әкем әскери борышын өтеген. Сонда Құдайдың айдауымен Ленинградтан келіп, әкем Талдықорғанға орналасып, ана кәрісте служып, әскерде бірге болған. Тура іргелес. Сонда бір айтыстан телевизор алып келді екен. Ол өзі жаңа түрлі түсті телевизор деген енді сұмдық енді. Сосын алып келді. Сосын жаңағы ана пульті бар, одан пульт жоғалып қалған жағдайдан астынан басатын жер ғой. Соны ана астынан басатын жерді білмейміз ғой ешқайсымыз. Ол бүйтіп бір нәрсемен жабылып тұр кнопкалар сырт. Сосын қазақшылап ватеркін да салдық, пышақты да салдық. Енді сәл күштеп жіберсек бірте тастап қалатын сияқты. Сосын жаңағы не болса да көрші жаңағы служағын шақырдық. Сөйтіп келді да, шық еткізіп ішке басады екен. Ішке басылды, бүйтіп ашылды, соны күліп отырмыз ғой. Сонда бәлкім ойлаймын, үй тар болғанмен көңіл кең, дүние аз болғанмен бір біріне деген сыйластық құрмет бай заманнан шығар сол дүниелердің барлығы. Қазір енді неғұрлым техниканың дамыған сайын дүние алға шыққан, дүние қайта қайта енді рухани байлықтан гөрі дүниеге көбірек зер салып жатқаннан кейін адамдар бір біріне деген құрметті азайып кеткендіктен шығар. Енді мектеп бітіргенше көбінесе облыстағы ұсақ түйек шаруалардың барлығын сол әкеміздің атын айтып шешіп жүрдік қой біз. Енді өзіміз елге танымаған тұста әкем өтініш қылады, басқа да бір шаруаларды сол болмаса өзі бірге ертіп барып шаруаларымызды шешіп береді. Сөйтіп мына Астанаға студент болып келіп жаңа неге кеттік қой, 10 күндік оқуға Германияға. Сол кезде де бір ана жерде не бір дұрыс тамақ іше алмайсың Европада. Не бір дұрыс жатқан жеріңде бір ыңғайсыз, салқын, ол жерде енді бір айтып жеткізетін тілің де жоқ оны. Жаныңа қалаған нәрсені ала алмайсың да, қалтаңда ақшаң бар болғанмен. Сөйтіп сол жердің қазақтары жаңағы бір асханада тамақ ішіп отырып, сол жақтан қазақтар келіп, енді естіген ғой қазақтар келіп. Ол кезде ей, сен әлгі жер тебетін айтатын баласы емессің бе, ей, сен мынаяқ неғып жүрсің, жүр үйге жүр деп, сол кезде өзінде сондай Европада жүріп айтамын ғой, жақсы әке жаманды балаға қырғызды азық деп, сол жаңағы қонақ үйді тастап, сол қазақтардың несінде болдық. Сен әкең жер тепкені біздің Европаға да жетті ғой, енді қалай сендер келген кезде қонақ үйге жатқызып қойғанымыз ұят қой деп сол жерде құрмет көрсетіп жатты да. Оның өзі сол кезде де өзім айтамын ғой, шын мәнінде мұхит асып кетсек те бәрібір ата анамыздың жақсылығы бізге тиіп жатыр деп. Бәлкім енді сол заманда қиын замандар болды ғой, сол кезде айысты қойып кетсе ол кісі мен бүйтіп жүрмес пе едім деп ойлаймын. Ей қойшы, айтысып жүретін уақыт жоқ, бала шағаны асырау керек, жаңағы күзетімде жүре берейін, төбес қарап жүре берейін десе осы уақытта мен ешкімді танымайтын еді. Соған қарамай сондай бір қиын қыстау заман, соның өзінде өнерімді тастамай бала тәрбиесімен де айналысып барлығына үлгеріп сөйтіп сол қажырлығының арқасында бізге біраз әкемнің атақ даңқы азық болды шыны керек. Әйтпесе менімен қатар шыққан ақындар көп қой, бірақ оларға ондай көзқараспен қарап өтті, мынау ана ақынның баласы емес пе, бұл не айтады екен, асырып айта ма екен, жеткізбей айта ма екен деген сияқты бәрібір көзқарас ерекше болады да. Мен қазір өзім үйдің кенжесімін, бірақ мені сыртқа жіберді. Жоқ, сен Талдықорған аядай қалаға сыймайсың, сен сол жақта жүр деп осында жібереді. Сонда енді кейде қуаныштарында қасында бола алмай қаласың, дер кезінде бір сырқаттан қалған жағдайда телефонмен көңіл сұраған болса, дер кезінде қасынан табыла алмай қаласың. Сол кезде ойлайсың, бәлкім бәрін тастап кетіп қалсам екен, не қыламын мұны. Шоу бизнесі де құрсын, өнері де құрсын, солардың қасында жүре берейін, бірақ олар жоқ. Біз сырттан сенің тілегін тілеп отырамыз, сен сол елдің алдында жүре бер деп батасын беріп отырады. Бастысы соларды разы болу ғой, олар разы болмаса қалған дүниенің бәрі бекер ғой. Қандай биікке жетсең де, қандай белесті бағындырсаң да, олардың көңілінде қайғы болса бүкіл дүние керек етеді ғой.